Бұқаралық спорт ұлт саулығының кепілі. Ел президенті Қазақстан халқына жолдауында ұлт саулығын бекемдеу мәселесі өте өзекті. Бұқаралық барлық жас санаты арасында бұқаралық спорт түрлерін насихаттай беру керек деген болатын. Шаһарымыздағы бұқаралық спортқа жасалып жатқан жағдай қандай? Ауылдарда орналасқан спорттық құрылғылардың сапасын көтереді ме? Бүгінгі эфирімізде осы тақырып төңірегінде толыққанды жауап алуға тырысатын боламыз. Армысардақты ғайын тікелей эфирде өмірдің өзі тізгінде Дәулетхан Мұратұлы. Құрметті студия меймандары, қош келдіңіздер. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Жалпы енді бүгін ортақ тақырып түсінікті деп ойлаймын. Осы саланың айналасында қызмет жасап келе жатқан, аянбай тер төгіп келе жатқан бір-бір саланың жетекші маманы екендеріңіз сөзсіз. Енді біз қазір эфир барысында таныстыра жатармыз. Енді әңгіменің әлқисасын ортамызда отырған қалалық дене тәрбиесі және спорт және туризм бөлімінің басшысы Қайрат Есенгелдиев мырза өзіңізден бастасақ деп отырмын. Енді бұқаралық спорттың кәдімгі үлкен спорттан айырмашылығы бұның халықтың жаппай айналысатын спорт түрі. Енді мына көшеге шығып жүгірсек те оның өзі бұқаралық спорт қосқан үлесі және өзінің денсаулығын жасалып жатқан жақсы деп білуге болады. Енді осы жалпы қаламызда, шаһарымыздағы енді осы үлкен бөлімнің басшыларына айтыңызшы, бұқаралық спорттың мәдени тұрғыда дамуының динамикасы қандай? Қайырлы кеш, құрметті қала тұрғындары. Өте өзекті мәселе қозғап отырсыз. Бұқаралық спорт деген енді өзіңіз айтып отқандай жаппай осы қала тұрғындарының спортпен шұғылдануы енді көзбен көріп құлақпен естіп отқан қарап отырсаңыз барлық азамат пен азаматшалар спортпен шұғылданып таңғы жаттығудан да бастаса азанда көріп отырсаңыздар мынау қаламыздың сол жақ жағалауында жүгіріп велосипед теуіп ролик теуіп осы түрлі спортпен шұғылданып отырады, жаяу жүгіріп атады. Соның барлығы бұқаралық спортқа жатады. Одан бөлек біздің өзі қалалық спорт бөлімінің жоспары бар. Жоспарда жыл бойы, жыл көлемінде 220 спорттық шаралар өткіземіз. Түрлі мерекелер уақытында және атаулы жарыстарымыз бар. Соның барлығында осы халықтың арасында, бұқара халықтың арасында түрлі жарыстарымызды өткізіп отырамыз. Оның ішінде енді ұлттық спортта жатады. Мерекелік шаралардың кезінде өздеріңіз куә болып, осы мерекелердің кезінде атсалысып жататын азаматтар мен азаматшалар болады сол кезде. Түсінікті. Енді бұқаралық спортқа бірінші кезекте енді айналысуға мүмкіндік жасалу керек. Бірінші кезекте сол түсінікті дүние. Осы тұрғыда мына енді өзімнің көзіммен көріп жүргенде айтайын, енді кез келген қала тұрғында оны жоққа шығармайды деп ойлаймын. Мына дарияның жағасын бойлай велосипедпен жүремін дейтіндерге де жағдай жасалған бөлек жолақ бар. Және мына жүгіруге арналған бөлек жолақ қолда дайын тұр. Және жан жағында әрбір енді неше метр екенін білмеймін, 200 метр сайын шығар, арнайы инвентарларда дайын тұрады. Оған иә бүкіл жағдай жасалған, оны көзімізбен көріп жүрміз. Ендігі келесі мәселе мына ауланың ішіндегі, енді бұның алдында осы арнайы жауапты мамандардан сұраған болатынбыз, алдыңғы эфирлерде балаларға арналған ойын алаңына бөлек осы спорттық инвентарлары бар. Аула ішіндегі спортпен айналысуға мүмкіндік жасалып жатыр ма? Осындай аулалар қаншалықты толық қамтылған қаламыздағы? Мен білетім 220-дан аса бізде аула бар қалада. 233. 33, иә? 233 аула ойын алаңдары бар. Мына қала қарасты ауылдарда, қала орталықтарында және жаңағы өзіміздің қаладағы үйлердің араларының барлығында қазір қол жетімді ойын алаңдарынан бөлек қасында жаңағы жаттығу орындары үлкен кісілерге де арналған, жасөспірімдерге де арналған барлық жағдай жасалған. Енді оның барлығы техника ғой. Арасында кішкене жаңағы бұзылған нелер болса, дер кезінде уақытысында барлығын әрлеу, жаңағы сырлау, жөндеу жұмыстарын барлығы жүргізіп жатыр. Кеше ғана мынау Ильин атындағы ойын алаңы барлық күрделі жөндеуден өтіп, жаңағы газондардың барлығы ауысып, жақсы жарыс өтуге, түрлі іс-шаралар өтуге, балдарға ойын ойнауға
жақсартып қойды. Түсінікті. Енді балалар деп айтып қалдық, ортамызда тәрбие, спорт және қосымша білім беру орталығының директоры, басшысы Фархат Досаев мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. Енді біздің хабарымыздың тұрақты спикерісіз. Осы тақырып аясында біз бірнеше ретте кездескен болатынбыз. Балалардың арасында спорттың да, оқушылардың арасында әсіресе. Енді бұқаралық спорт деген ұғым жалпы мына біздің қазіргі жас буын өкіліне, оқушы жастарға қаншалық таныс бұл ұғым? Бұл ұғым енді оқушыларға осы бұқаралық спорт қалай ене бастады. Содан бастап балаларға бұл өте таныс. Мен осы бұқаралық спорттың арқасында бұқаралық спорттан бөлінетін бізде оқушылар арасында ұлттық мектеп лигасы деген жарыс бар. Гимназияда деген бар. Міне соның қорытындысы бойынша біз кеше ғана осы жеңімпаз 17 облыс 3 қаланың арасында гимназияда бойынша 3-ші орын, ұлттық мектеп лигасы бойынша 2-ші орын алып тұрмыз республикалық. Тамаша. Иә. Бұл барлық мектептегі дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері осы кезде спортты жақсы жетік меңгеріп отыр. Өйткені үйреніс сұраныс көп болғаннан кейін мұғалімдер де ізденіс үстінде. Өйткені бұрын тек білетініміз айналдырған футбол, волейбол, баскетбол дейтін едік. Қазір спорттың 52 түрі бар. Сол 52 түрі бойынша қазір қыздардың да футболы бар. Бұрын қыздардың футболы жоқ болатын. Қазір ол да қосылған. Одан бөлек гандбол деген ер балдардың арасында. Енді гандболдан біз өзі өңіріміздің өзі былайша көшбасшы өңір ғой гандбол спорты. Гандбол спорты. Ол мектеп оқушыларына кенжелеп енді, кеше осы бір 2-3 жылдықтың көлемінде енді, бірақ біздің оқушыларымыз кеше республикалық кезеңде 2-ші орын алып тұр. Бұл енді біздің мұғалімдер қазір кішкентай ғана спорт зал болатын болса, сол спорт залдың ішінен дайындап шығып отыр. Ауылдық мектептерде де барлық бұқаралық спортты дамытып не істейтінге түнгі сағат 12-ге дейін мектептер рұқсат беріп қойған. Барлығын осы мектеп басшылығымен бекітіліп, кіретін уақыты, шығатын уақыты кесте бойынша барлығына жағдай жасалған. Ал енді ауылдарда арнайы осы салынған фоктар бар, құрастырмалы спорт алаңдары бар. Ол жерлердегі де сол жоғау мектеп бар, фок жоқ ауылдарда сол мектеппен бірлесіп жақсы қарым-қатынаста жұмыс жасап жатыр. Тамаша, енді қала аумағында осы шаһар бойынша бізде жалпы қанша үйірме жұмыс жасап келе жатыр және олардың барлығы осы толыққанды оқушылармен қамтылған ба? Әрине, мысалға бір мектептің өзінде жоқ дегенде 30-дың үстінде үйірмелер бар. Ол жас ерекшеліктеріне байланысты. Бұрын біз спорт жарысы басталған кезде бір облысқа болмаса бір ауданнан облысқа келетін болсақ, ол кезде біз мықтыларды іріктеп алатын тұғынбыз. Анау пәленші мектептен, мынау түгенші мектептен деп. Қазір олай емес. Қазір тек бір мектептен ғана келеді сайысқа болды. Өйткені бұл жерде ауылдың да атын шығарады, мектептің де атын шығарады. Бір жағынан сол мектептің оқушылары салауатты өмір салтын қалыптастырады. Бәрекелді, тамаша. Енді ортамызда осы Қажымқан Мұғайынбасов атындағы біздің қаламызда спорт клубы бар. Осы клубтың директоры Марат мырза келіп отыр. Қош келдіңіз, Марат Жабағиев. Енді өзіңізден сұрайыншы, жалпы бүгінгі күні осы өзіңіз басқарып отырған клубтың техникалық ахуалы, жалпы ахуалы қандай? Соны тоқтала кетіңізші. Күрделі жөндеуден өткендігін естіген болатынбыз. Қала тұрғындары. Қазіргі таңда біздің спорт мектебіміз мынау Амангелді 102 Одеждада мынау орналасқан қалада. Сол жерде жаңа мекемеміз сол жерде, бірақ енді біздің залдар мынау Белкөл кентінде залымыз бар сол жақта. Сосын мынау Тарлан спорт кешенінде бар. Сосын мынау ауылдық округте мынау Баймұрат ауылында бар, мынау Талдарал ауылында бар, Қарауылтөбе ауылында орналасқан сол жақтарда шұғылданады. Негізі Қажымқан спорт мектебі спорттың 13 түрінен шұғылданады қазіргі таңда. Оған грэпплинг, дзюдо күресі бар, мына қазақша күресі бар, сосын футбол күресі, футболы бар. Барлығын қосқанда 1396 бала жаттығады. Қазіргі таңда оның ішінде мына 4 сайыс, 4 неміз бар жаңағы. Соның ішінде жаңа айтып айтқанда не президенттік көп сайыс дейді. Сосын паралимпиадтан бар, сосын так мынау қоян қолтық ұрыс төбелес дейді. Соның ішінде грэпплингтен 4 түрінен мынау әлем чемпионына жолдама алған біраз спортшыларды білемін. Мен соның арасында жүрген жігіттерді де танимыз. Қазіргі таңда мына Мұхит Асыпта барып чемпиондықты алып келе жатқан жігіттер бар, нәтиже бар, жоқ емес. Енді оларға жасалып жатқан жағдай қандай? Соған тоқтала кетейікші, Марат мырза.
Я біз жақтан жасалатын жағдай, мысалға біз только облыс көлемінде ғана жарысқа шығара аламыз бізге. Сосын әр жағын одан әрі қарай уже мынау республикалық чемпионаттарға, мынау қалалық спорт сол жақтың ықпалымен кетеді, облыстық спорттың сосын сол жақтың ықпалымен кетеді, әрі қарай әлем чемпионаттарына сол жақтың қаржысымен барады. Енді жалпы мына елдің ішінде атындай жомарттар көп қой. Мысалға енді тілге тиек етейік, қазір мына төрткүл дүние көз тіккен 4 жылдықтың бәсекесі болып жатыр олимпиада. Осы жерде де енді жерлестеріміз енді азды көп жақсы өнер көрсетіп жатыр, ойын көрсетіп жатыр. Оның ішінде мысалы кешегі елдің мақтанышы Елдос Сметов дәл қазір осы біз тікелей эфирде отырмыз. Осы жерде қазір жерлесіміз Айдос Сұлтанғали Бозгілімге шығып қазір бақсына келіп жатыр. Сәттілік тілейміз. Енді қараңызшы, осы жігіттер кеше жеңген кезде біз бөркімізді аспанға лақтырып қуанып жатырмыз, және елдің жан жағына атындай жомарттар шығып жатыр. Осы мінекей Елдосқа осы сенің жолыңда құрбандық, осындай дүниелерді береміз, осы нәрсені атағанымыз бар деген секілді. Сыр елінде де шүкір атындай жомарттар жетеді. Осы алып келіп жатқан жігіттерге қаншалықты осы атындай жомарттардың тарапынан, мемлекеттің тарапынан белгілі деңгейде қолдау берілетіндігі рас. Енді одан да бөлек осындай қалталы азаматтар бар ма? Осында қолдаймыз, қажымған осы спорт клубына шығып жатқан чемпиондар бар екен, нең жетпей жатыр, не істейді деген секілді. Енді дұрыс айтасыз, мына спортты қолдамайтын азаматтар өте көп. Осы сол қолдаудың арқасында түрлі, өйткені қаражаттың кей кезде болмай қалған кезде мынау не жаңадан бастап келе жатқан спортшыларымызды осы демеушілердің арқасында жетістікке жетем дегенше осы демеушілер көмектеседі көбіне. Сол демеушілердің арқасында жетістікке жеткізіп жатамыз. Жаңағы айтып отқан чемпионат Қазақстан, Азия, әлем чемпионаттарына барлығы енді облыс көлемін облыстық спорт басқармасы арқылы барады ғой. Соған дейін осы демеушілер көмектесіп жатады. Кеше ғана біздің Қажымұқан спорт клубына демеуші есебінен кішкене ішкі жаңағы әрлеу сырлау ішкі ремонттық жұмыстарын жүргізіп осы қалалық спорт бөлімі екеуміз бірге осы бір жерде отырмыз. Залдарының барлығы жаңа айтып жатыр ғой, Түркістан спорт кешені бар мына жерде. Түркістан көшесінде Ержұлтан спорт кешені бар, сол жерде жаттығады. Біздің енді бұқаралық спортты дамыту мақсатында қай есікке кірсек те бізге қолдау көрсететін азаматтар өте көп, өйткені бір бүйрегі спорт деп тұрады. Дамыса екен осы жаңағы сыр елінің спорты жоғары биіктен көрінсе екен деп тұрады ғой, өздеріңіз білесіздер, оның жаңағы куәсі болып жатсыздар. Түрлісі сыйапаттардың барлығы беріліп жатыр, оның барлығы бұқаралық ақпараттан барлығы көрсетіп жатыр ғой. Енді жалпы қолдау жоқ емес, қолдау жоқ емес бар. Иә, түсінікті. Енді біз мына бұқаралық спорт мәдениеті деп жатырмыз ғой, енді мәдениет деген мәжбүрлеуден басталады дейді, осындай бір қағида бар. Иә, ұстаным. Енді біз мәдениет деген кезде өкінішке орай тікелей эфирде қазір айта кетейік, мына қаланың шаһардағы тұрғындары бәрібір де емес, бірақ кейбір азаматтар бар, осы тұрған тыныш тұрған дүниені барып түртіп кетпесе, тыныш тұрған дүниені барып бұзып кетпесе, бір қолы қышитын азаматтар жоқ емес бар ғой ел болғаннан кейін, ішінде бір тентектер жүретіндігі рас. Енді осылардың саны қазір енді азайып жатыр ма? Енді көріп жүрсіздер, күнделікті қадағалап жүрсіздер, және ол осы бір вандализммен күресу мақсатында қандай жұмыстар жасалып жатыр осы қиратып кететін, бүлдіріп кететіндерге қарсы? Енді біз акция өткіземіз, ролик жібереміз, басқа қандай шара қолдануға болады жалпы? Біздің қаламызда спорт нұсқаушылар бар, 49 нұсқаушы. Сол нұсқаушыларымыз әр алаңдарда барлығын қадағалап жаңағы спортшылармен тікелей тығыз байланыс жасап отырады. Енді бұқара халықпен спортпен шұғылдануына жағдай жасайды, түрлі жаңағы доптарын береді, насихат жасайды, жарыстарына апарады, өзінің тізіміне алады. Өйткені енді бұқара халық болғаннан кейін оған сіз де біз де барлығымыз жатамыз ғой, мемлекеттік қызмет істейтін де жеке жұмыс жасайтын адамда барлығы жатады. Сондықтан соған нұсқаушылар араласып осы барлық жерде жаңағы үгіт насихатын жүргізіп отырады. Сол балалар бұл ғой әсіресе, сындырып та кететін, бүлдіріп те кететін, соның барлығы қазір енді кішкене болса да тыйылып келе жатыр. Бірақ енді ел тентексіз болмайды ғой, сондықтан оның барлығы осы ата аналар айтып отырса үйден,
Осы тазалығы қазір таза Қазақстан деп айтып жатырмыз ғой. Тазалықтың өте мән беріп жатыр мемлекетімізде. Сондықтан осы сәтті пайдаланып, жан-жағының барлығын спорт алаңдарда жаңағы шылым шегу, ішімдікпен айналыспау, мусор тастамау деген сияқты жаңағы таза ұстаса, спортпен шұғылданса, әркімнің өзінің денсаулығына өте пайдалы деп ойлаймын енді. Бәрекелді. Енді Фархат мырза, жаңа айттыңыз, мыңнан аса, қателеспесем, осындай нелеріңіз бар енді жалпы оқушылар саны айтып жатсыз ғой. Осылардың жетістік тұрғысына тоқтала кетейікші, біздің бұқаралық спорттың ішіндегі жеткен жетістіктеріміз бар ма? Оқушылардың арасында. Оларға жасалып жатқан жағдайға тоқтала кетейік. Оқушыларға міндетті түрде ол жаңа бір демеушілер арқылы деп атыр. Атымда жомарт ағаларымыз көп қой, өзі спорт десе делебесі қозбайтын адам жоқ шығар. Өзі Қазақстан туы, өзі екі ақ мәрте көтеріледі. Бірі елбасы басқа мемлекетке барғанда, екінші спортшыларымыз жеңіске жетіп атқан кезде туы көтеріледі. Сондықтан ол әрбір қазақпын деп жүрегі соғып тұрған азаматтар осы кішкентай бүлдіршіндерімізден үміт күтеміз деп барлығы арасында қолдау көмектерін береді. Оның бір жағынан өзі білім басқармасында арнайы осы спорттарға арнайы қаржы бөлінген, өткізілетін сайыстарға арнайы, мен жаңа айттым, 52 спорт түрі болса, соның 38-іне арнайы білім басқармасы қолдау көрсетеді. Сол барып келуі, жатын орны, сол барлығы сол қаржы түгелдей бөлінеді. Оны алдын ала ол сайыстар, бұқаралық спортпен бірлескен сайыстар бізде 2 жылда бір рет өтіп тұрады. Сол 2 жылда бір рет өткенде осы оқушылардың жас ерекшелігіне байланысты жиналып сол сайыстарға барып тұрады. Түсінікті. Фархат мырза, енді мына айта кетейікші, мен енді жалпы өзіңіз етен танысымыз. Осы жылдың бедерінде бір үлкен игі іс жасалды сіздердің тараптан. Яғни бірқатар осы спорттан жеткен жетістігі бар азаматтардың, өнерден жеткен жетістігі бар азаматтардың басын құрап, бірқатар ауыл аудандарды аралап шықтыңыздар. Сол жақтың жастарымен кездестіңіздер, оның ішінде ер азаматтармен кездестіңіздер. Енді спорт десе бірінші ер азаматтар ғой жүретін, енді мойындауымыз керек. Осы ауыр спорт түрлерінен әсіресе. Енді сол ауылдардағы жасалып жатқан спорттық деңгейдегі жасалып жатқан жағдайлармен таныстыңыздар ғой көріп. Енді біз айтып өтейікші, қаншалықты ол жақта жағдай жасалып жатыр. Бұқаралық спортқа болсын, негізгі спортқа болсын, жа фолктарды айтып жатырмыз. Әлде болса жетпей жатқан аудан ауылдар бар ма бізде? Оларға жету үшін не істеуіміз керек? Өзіндік бір ұсыныстар айттыңыздар ма? Енді қазір аймақ басшысы да жаңа айтылып жатыр ғой. Барлық өңірлерде осы бұқаралық спортты дамыту мақсатында Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жолдауында бұқаралық спортты дамыту, салауатты ұрпақты өсіру деген кезде бұл бұқаралық спортқа тек спорт қана кірмейді. Бұқаралық болғаннан кейін бұл жалпы бұның ішінде жаңағы би өнерлері бар, өнер де бар оның ішінде. Сондықтан қазір барлық мүмкіндік қалай болып жатыр. Мысалға ауылдағы мәдениет үйлері ма? Мәдениет үйлерінде домбыра үйірмесі, би үйірмесі тоқтап қалған дүниелерді осы дипломмен ауылға жастар барып, соларды қарқынды дамыту. Тамырына қан жүгірту керек. Тамырына қан жүгіртіп жатыр. Сөйтіп барлығын істеп жатыр. Мысалға осы жақын аймақтағы ауылдарда биыл бітіріп жатқан, болмаса госпрактикадан өтіп жатқан жастардың өзі де осы жеке кәсіпкерлердің арқасында ол мамандар да сол оқушыларға барып қолдау көрсетіп, кез келген спорт болсын, ән болсын, би болсын, күй болсын, осыған жағдай жасалуда. Енді өткенде тәрбие талқы деген бағдарламамен өңірлерді аралап шықтық. Балдардың барлығы қандай да болмасын спорт пен өнерге барлығы жақын. Өткені қазір әлеуметтік желі тез дамыған, танымалдылық та сол әлеуметтік желі арқылы болғандықтан барлығы өзінің өнерлерін сол жерде көрсетіп жатыр. Ал енді сондай өнерлерін көрсетіп тұрғанда Нұрым Сәлімгерей өзінің ауылындағы шәкірттеріне 3-4 оқушыға 100 мыңнан ай сайын стипендия береді екен. Ол өсіп келе жатқан жас жеткіншектерге, сондай ол тума, сол елдің тумаларына, ол өсіп келе жатқан жас жеткіншекке үлкен қолдау деп ойлаймын. Ол енді ондай аты аталмай жатқан қаншама азаматтар бар ғой өңірлерде. Енді биылдың өзінде мен енді Арал ауданында болдым. Арал ауданында 4 ауылда ФОГ ашылды. Қазір деген балдардың барлығы сол спорт алаңында, сол спорттың ішінде. Өйткені оған дейін сарғайып күтіп қалған балдар сондай нәрсе ашылғаннан кейін, мынадай олимпиада жұлдыздары шығып жатқаннан кейін өзі көзімен көріп, жаңа Қазақстан барысын, әлем барыстарын көріп жатқан кезде сондай болсам деп талпынып жатқан қаншама бүлдіршіндерді көргенде
салауатты. Тамыш негізі осындай кездесулерді барынша өткізіп тұру керек қой негізі қазіргі таңда. Сол кездесу арқылы екі жақтық бір пікір алмасу, кері байланыс арқылы біз ортамыздан осындай ауылда жүрген таланттарды тай күннен дан таппас алып келетіндігіміз. Енді мен бірінен айтып жіберейін. Кеше оқушыларымызды алып бардық. Шамалы Алматы қаласына 24 оқушы апардым. Сонда біздің сырдың тумасы қалан кезет бағдарламасы құрылтайшысы Болат Асқар оқушыларымызға үлкен демеу көрсетті. Балдардың асханадан тамақ ішуіне өзінің сол қалан кезет бағдарламасы арқылы сол өзінің несі арқылы осы біздің сыр елінің саңлақтары ғой деп сырдан шыққан азамат болғаннан кейін солай қолдау көрсетіп отыр. Оның өзі де біздің оқушыларға деген үлкен серпіліс болып жатыр. Бәрекелді, тамаша. Осындай мінекей елде болғаннан кейін елдің ішіндегі осындай азаматтар арқылы спортты көтеретіндігіміз рас. Енді жаңа жақсы айтып өттіңіз, бұқаралық спорт дегеннен кейін оның ішіне жаңа мәдени тұрғыдағы би өнері де тағысындағы басқа кіреді. Және осы бүгінгі таңда осы тамырына қан жүгіріп көптеген осы күнге дейін көрмей жатқан дүниелер қайтадан бір жанданып жатыр деп. Енді біз сіз айтып отырған жаңа ауылдарда әлде болса жаңа екінші сұрағым. Жасалу керек жұмыстар бар ма енді? Енді барлығы бірдей мықты болып кетті деуге енді өтірік болып кетеді шығар деп ойлаймын. Әлде бар ма? Енді бар болса айтайық соны. Барлығы бірдей не істемейді. Мысалы ауылдық жерден гөрі ауылдық жерлерде мысалға адамның санында, баланың санында аздау. Оларға спорт зал жаңа бір фок болса жағдайларды істеп жатыр. Енді қаладағы мектептер бар, қаладағы нелерді дамыту үшін әрине жандарынан тағы да жақын ауылдар бізде көп. Солардың жандарынан сондай бір фоктар салынып атса, ол балдарға әрине қолдау болады. Бізде енді қазір ауылдарға аула клубтарын салып қойған ғой. Енді сондайлардың жанынан жағдай қыстың күнінде тұрып қалмайтындай, сондай жабықса спорт алаңдары салынса, онда құба-құп қой. Тамаша. Енді бір ортақ сұрақ деп ойлаймын. Енді біз спорт тұрғысында айтып жатырмыз. Жаңа айтып отырсыз, ауылдарда қайтадан тамырына қан жүгіріп бір қатар үйірмелер, бір қатар клубтар қайтадан жанданып жатыр деп. Енді ол жерге бірінші кезекте жақсы білікті маман керек қой. Біз маман дегеннен шығады. Жыл сайын осы өзіміздің өңірдегі бір қатар университеттер бар. Жетекші сол университеттерден мына дене шынықтыру тәрбиесінің маманы ретінде қолдарына диплом алып 4 жыл бойы білім алып шығып жатқан қанша маман иелері бар. Бірақ өкінішке орай соңғы статистикаларына қарап отырсаң соның бір қатары басым бөлігі өз мамандығымен емес басқа салаларға қызметке кетіп жатыр. Бірақ білікті мамандар қолында диплом бар. Осы мамандардың сол ауылдарға мүмкін ашып жатқан фоктарға, я болмаса жаңа клубтарға барып жұмыс жасауына не кедергі? Мүмкін жалақы мәселесі болар, мүмкін барғысы келмейді ма? Оларды қалай біз өзімізге қарай тартамыз білікті мамандарды? Жалпы білікті мамандар университеттерден қаншалықты шығып жатыр қазіргі таңда? Осыны тоқтала кетейікші. Енді ол шынымен мамандығын сүйетін адам ол оның ақшасына да қарамайды. Ол ақша бірте бірте өседі. Барлығымыз да мамандығымызды сүйдік. Мамандығымыз сүйгеннен кейін оның ең бірінші айлығын біз айтсақ қазір бәріне күлкілі болатын шығар. Бірақ біз соған қарамай сол мамандықты сүйдік. Ал қазіргілер бірден тек мен соған кіріп кетсем екен, осындай дүниені тауып алсам екен деген жеңіл түріне көшіп кеткен ғой. Ал енді негізгі мысалы Қорқыт ата атындағы университетте болсақ, соның өзінен жоқ дегенде 60-70 түлек бітіріп шығады шығар бір жылда. Екі группа бітіргенде бір 30-30-дан 60 түлек бітіріп шығады шығар. Бірақ енді шынымен дипломмен жұмыс істеймін деп іздеп жатса қазір мектептер, жеке мектептер де көп. Маман іздеп жатқан жеке мектеп. Колледждерде тұр. Шынымен мықты бол. Ауылдың айлығы қаладан көп қой. Ауылдық жерде ауылдық сельский деген дүниелер қосылады оларға. Арнайы квоталар бар дейсіз. Квоталар бар. Ал егер ізденіп шынымен барам десе, ол шынымен мамандығына құмартып тұрса, онда кез келген жерде орын бар деп ойлаймын. Өйткені қазір барлығы ашық болып кетті. Өйткені қазір конкурс жарияланады. Сол конкурста арнайы беріліп тұрған критерийлер бар. Сол критерийлерге сәйкес келіп тұрса, неге алмасқа? Барлығы алады. Қайрат Мырза, жалпы енді сіз өзіңізге сұрақ осы бөлім басшысы ретінде халық деңгейдегі. Жалпы маман тапшылығы сезіледі ма? Мықты мамандардың, мықты тренерлердің, жаттықтырушылардың? Фархат Мырза айтып отыр ғой енді, шынына керек мынау шын мамандығын сүйген адам ешқайда бармайды, бірақ қаражатқа келіп тірелетіні анық. Ішкі ой түйсіктер ғой, өйткені біздің спорт саласындағы жаттықтырушылардың айлығы негізінде аз. Бірақ ол аздығына қарамай жұмыс жасаса, өзінің категориялары бар, жаңағы спортшыларды жақсы деңгейге жеткізіп, мықты спортшыларды шығарса, өзінің пайыз-пайызымен
ақшалар қосылады. Соған дейін шыдамай ертерек кетіп қалатын кездері болады, бірақ қазір жақсы мамандардың арқасында осы спортшыларымыздың шығып атқаны Құда қаласа жетістікке жеткізетін осы ең мықты спортшыларды дайындайтын осы жаттықтырушылар ғой. Ал білім саласының жаңа дене тәрбиесінің мұғалімі өзімде дене тәрбиесінде қызмет жолын бастадым. Осы енді маған таңсық емес, енді бірге бұқаралық спортты дамытуға, балалардың ең А деген әліппесін үйретуге, ең жаңа құштарлығын арттыруға осы дене шынықтыру пән мұғалімдері спорттың қай саласын таңдауға, соның барлығына осы бағыт-бағдар беретін осы дене шынықтыру пән мұғалімдері ғой. Бұрын соңды өзіміз ойлайтындай қой, осы пәленшеге ұқсасақ, мынандай болса екен, мынандай күрескісі келеді, біреу боксты сықсы келеді деген сияқты. Жаңа айтып отыр ғой, қазір олимпиада кезеңі осы кезде құштарлығы артып атқан кезде осындай жаттықтырушылар болсын, дене тәрбие мұғалімдері болсын, тығыз байланыста болып, осы балалардың көзін ашса, осындай спортқа баулса өте уақыт болады деп ойлаймын енді. Тамаша. Енді бұқаралық спортқа жаңа енді Фархат мырза жақсы асынсыз айтып өтті. Қазір жеке мысалы өздерінің футбол клубтарын құрып жатқан қалталы азаматтар бар. Бұлар да осы өңіріміздегі бұқаралық спорттың дамуына өзіндік үлкен үлесін қосып жатқан азаматтар деп есептейміз. Өйткені бізде қазір мына футболды сүйетін жандардың лигасы арнайы мына кіші футболдан бар екендігі рас, және бірнеше лигасы бар, оның А лигасынан, суперлигасынан бастап соңғы Д лигасына дейін жалғасып жатады. Енді ол жігіттермен сіздердің арада бір алтын көпір бар ма, байланыс бар ма, олармен жұмыс қалай жүріп жатыр? Енді ол жақтың өздерінің, мен енді біраз футболдарында болып жүрмін, өзіндік демеушілері бар, өзінің қолдаушылары бар, өздері бір жолға түскен әйтеуір лигаға айналып бара жатыр. Бірақ соның өзінде де осы екеу арамын әкімдікпенен осы лиганың ортасында қалтын көпір байланыс қалай жүріп жатыр? Байланыс бар, өте тығыз десек те болады. Өйткені әрбір шараға, әрбір спорттық жарыстарға бірге осы атсалысып отырамыз. Осы лигалардың қазіргі уақытта бұрын енді кіші футболдан дамып келеді, қазір осы волейболдан да ашылды. Өйстіп спорттық жарыстарға қолдау көрсететін сол мамандығын жаңа айтып отыр қой, сүйетін осындай азаматтар бір-бір команданы жасақтап, бір-бір жаңағы жомарт ағаларымызды демеуші қылып, әрбір өзінің атауын белгілеп, әрбір ауылдан шығып осы футболдан, волейболдан осы лигаларға қатысып жатыр қазір. Жақсы, бұны енді не үшін айтқанымды айта кетейін, осы жақында біздің өзіміздің кәсіби мерекеміздің аясында Арал ауданының бастамасыменен үлкен журналистер арасында жағажай футболынан алғашқы рет бір турнир өтті облыстық деңгейде дейік. Енді осындай бір дүниелер бірінші кезекте бір қарым қатынасты орнатты әр ауданның арасындағы, иә одан қалды республикалық деңгейге көшсе ол тіпті мәртебе болып жатады. Енді осындай бір оның алдында біз білеміз, 2 жыл бұрын ба осы қаланың орталығында президенттің арнайы қорының қолдауыменен Тартл Фест дейтін үлкен турнирге тартылудан сайыс өтті. Бұл да бұқаралық спорттың дамуына қосылып отқан үлес. Сол кезде мен өзіміздің қаламыздағы осы турнирге тартылуға деген құштар адамдардың көп екендігіне мен таң қалдым бірінші кезекте. Екінші кезекте қуандым. Демек бізде сұраныс бар, оларға енді сәл жағдай жасап жіберу керек болып тұр. Осы тұрғыда сіз айтып отырған жаңағы арнайы мына алаңқайлар, арнайы мына саябақтардың ішінде мүмкіндіктер жасалса, осы тұрғыдан айтса, осы білім беру саланың басшыларына ұсыныс түссе, мына оны білеміз, мына Батырхан Шүкенов атындағы саябағымыз бар, Сайдулқожа Илиялин саябағы бар, одан да бөлек бірқатар саябақтар бар ғой бізде. Соның ішінде арнайы жүгіретін жолақтар, турниктер тағысын тағылары жасалу, алдағы уақытта бір ұсыныстар болады ма? Осы бір тоқтала кетейікші. Енді былай ғой, біз осы Қайрат мырза екеуміз екі ауылдың намысын қорғап жүрдік. Мен Қызылжарым ауылы, бұл өзінің туған жері, қазір Ақсуат Махамбет ауылы деді, Киров дедік. Сонда осы Қызылорда облысындағы ауылдар бар, 9 ауыл бар ғой. Сол 9 ауылдың арасында бұқаралық спорттан сайыс болады. Қалаға тиісті 9 ауыл. Қалаға тиісті. Соны енді біз өзіміз жанашырымыз ғой, барлығымыз жүгіреміз, бір-бірімізден бір енді қаржының шамалы жетіспеуінен біреуіміз билборд шығарсақ, біреуіміз басқасын шығарамыз. Сөйтіп анадағыны анаған апарып, мынадағыны мынаған әкеліп, ашылуын, марапаттауын сөйтіп ұйымдастырып өткізетін болмыз осы қалалық спорттың. Сол кезде бізде бұқаралық спорттың қатты дамығаны ол ана үлкен 70-тегі көкөзімізде қатысып жатыр.
бес оқитын бала да қатысып жатыр осы айысқа. Сонда ол ауылдың намысы үшін барлығы жанын салып барып жатыр. Енді жаңа сіз айтып жатырсыздар, мен Қайрекенің сөзін тыңдап тұрмын. 233 аула клубы бар дейді. Сол аула клубтарының арасында сайыс ұйымдастырса да болады. Бұл кезде бұқаралық спорт дамиды. Ол жердегі отқан шахмат ойнап отқан аталар да сол жарысқа барып қатыса алады да. Енді футзал. Енді футзалды барлығымыз жақсы көреміз, ол жақсы көрмейтін адам жоқ. Бірақ енді менің соңғы кезде қарным ашатыны футзалдан жарыс өткізеді. Бізде енді Шалғынбаев деген турнир бар ғой. Бұл да бір бұқаралық спорттың түрі ғой, жан-жақтан келеді. Өте престижді турнирдің бірі енді бұл. Турнирдің бірі, бірақ соған біздің Қызылорда қаласында қаншама мықты азаматтар тұр ғой. Бірақ сол Қызылорданың өткізіп атқан жарысында Қызылорданың балдарының ойнамайтыны. Легионерлер келеді. Легионер келгеннен кейін соның өзінде легионерлер жүр ғой ішінде. Соның ішінде де жүр ғой легионерлер. Өзбекстаннан алдырады, аяқтан алдырады, мынадай аяқтан алдырады. Сонда біздің мына ағаларымыздың қаншама маңдай терімен осы бұқаралық футзалды дамытайын деп әрқайсысы жеке-жеке ашып атқанда біздің азаматтардың сондай бір мықты деңгейге жете алмауы мен кей кезде соны ойландырады. Не үшін, не себепті деп. А бұны жақ команда жетекшілерін айтып жатсыз ғой. Иә. Ойнап атқан балдардың еңсесін түсіріп тастаймыз да біз. Сырттан адамдар да келіп. Сол нәрсені біз өзіміз қолдап, мысалға волейболдан барат мұғалімдер командасы бар бізде. Кеше сол өздері ойнап, кеше республиканың чемпионы болды. Мысалға олар да сөйтіп ойнаса, біздің футзалда кейбір блогер мырзаларымыз, ханымдар жазып атады ғой. Неге біздің өзіміздің қызылордалықтар ойнамайды соның ішінде футболды деп. Бұл да бізде футзал қанша дамыт дегенмен де оның ішінде шикі тұстары көп болып тұр ғой. Бірге сынның зорында сын түзелмейді, мен түзелмейді. Енді біз жаңа сайыс туралы айтып қалдық қой. Жақында демейміз, осы бірер күндікте үлкен бір дода өткелі отыр. Оған да тоқтала кетейікші. Осы жерде де өздеріңіздің тікелей мұрындық болуларыңыз бен алтын белбеу өткелі отыр екен. Тек алдағы уақытта енді біздің жаңа айтып отырмын ғой, 220 жоспарға байланысты спорттық шаралар. Жаңа Фархат мырза айтқан 233 спорт алаңдарында неге жарыс өтпейді деп айтып отырсыз ғой. Жарыс өтетіндігін жаңа айтып өттім атап жоғарыда. Біздің жарысымыздың барлығы осы әр жерде болады, сондықтан көріне бермейді. Кеше ғана осы ардагерлердің арасында шахматтан өткіздік. Өте жоғары деңгейде қызығушылығы деген өте енді барып көрсеңіз көзбен өте керемет. Үлкен кісілердің қуанғаны, сол жетістікке жеткені, соның барлығын өзіміз көзімізбен көріп, ол кісілерді марапаттап, кішкене сол марапатты алып, медальді алып таққан кезде қандай қуанышта болған сезімін көзімізбен көріп марапаттап қайттық. Сондай сияқты осы балалардың да қуанғаны, мұны білім саласымен бірге біз тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Жаңа айтып отырмын ғой, қалалық спорт бөлімі болғанмен біздің спорт кешеніміз жоқ, спорт алаңдарымыз жаңағы жазғы уақытта болғанмен қысқы уақытта осы мектептің білім саласының спорт залдарында кешкі уақытта сабақтан кейін пайдаланамыз. Солардың барлығын әйтеуір жұмысын ықшамдап осы мереке кезінде жоспарға сәйкес осы жарыстар өткізіп отырамыз. Алдағы уақытта осы кеше жақында ғана осы өтіп кетті Қажымұқан атамыздың жаңа еске алуға арналған республикалық турнирін өткізді. Одан кейін енді осы қыркүйек айында бала барысы өткізіледі деп жоспарланып отырмыз. Бұның алдында осы Ыбырай Алтынсарин атындағы эстафеталық жарыс өтеді ғой осы нелермен, балалармен бірге. Осындай жарыстардың барлығын өткізіп отырамыз білім саласымен бірге. Мынадай ғой, бұрын жаңа айтып жатыр ғой, 70-тегі көкелеріміз келіп шахмат ойнап жатты деп. Ол кісілерді кішкене не істесең бала сияқты ғой, қуанып жатыр. Мен енді осы Қайрекен келгесін қан жүріп жатқан шығар тамырына. Енді жан жақты ойлайтын азамат қой, өзінің маманы келді деп ойлаймын ол жерге. Енді бір айтатыным, бізде де қазір мектептерде бұрын волейболдан жарысқа апаратын болсақ, кілең жастар мықтыларды апарамыз да сол орын алуға таласамыз. Қазір енді оның да критерий қылып жатырмыз. Өйткені біз де сендей боламыз, сіз де біздей болғансың деген. Біздің де жасымыз келе жатқаннан кейін кезінде ойламаппын. Осылай өмір бақи жас болып постоянно сол волейболда, футболда мен жүгіре береді екенмін ғой деп. Жәлеп шахматқа үйретермін деген. Соны қарадым, қарап ойлана келе қазір мысалға бір команданың ішінде жоқ дегенде 50-ге келген бір кісі ойнау керек, 40-қа келген бір кісі ойнау керек деп жас ерекшелігімен
мұғалімдердің арасында да командаға қосып жатыр. Олар болмаса жарыс өткізілмейтін деп. Ережеге. Өзгерістер енгізіп жатыр. Бұл да сол бұқаралық дамытуға үлкен бір қадам. Тамаша. Енді тыншып қалмайды арасында. Сырт қалмасын деген не де ғой. Одан кейін волейбол ойнайтын болса, 4 ер адам болса, 2 қыз бала деген сияқты сөйтіп барлығын қамту мақсатында одан кейін жаңа 35 плюс деп жатыр қой. Үлкен кісілерге, орта жастағыларға барлығын толық қамту мақсатында жасалған дүние. Дұрыс. Енді бұқаралық спорт айналасында бірқатар мәселелерді, бірқатар жасалып жатқан игілікті айттық деп ойлаймын. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Жалпы мына бұқаралық спорттың дамуына осы отырған үштік, я болмаса осы үштіктің артында жұмыс жасап жатқан азаматтар ғана емес, жалпы мына қоғам болып, оның үстіне осы өңір болып атсалысуымыз керек. Осыны жадымыздан шығармайық. Келер аптаның дүйсенбісіне жолыққанша аман сау болыңыздар.